Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Бека Кездесу. Достар, бүгінгі видеода біз топ 5 қызық ютуберлерін айтатын боламыз. Ендеше видеоға кеттік. Лайк басып, тіркеліп кетеміз. Достар, видео басталмастан Ару Офисал деген каналға жазылып кетеміз. Ода күшті «Қысқасын айтқанда» деген және де басқа видеолар бар. Ендеше кеттік. Достар, бізде бесінші орында алатын Темірлан болады. Ода «Кім соңғы кругтан шығады заданияға» деген видеосы бар және де басқа видеолар бар. Және де ода 13 миллионнан аса просмотр, 264 мың подписчик. Келесі ютуберге кеттік. Достар, бізде төртінші орын алатын ол Даник Рел. Қазір ода 34 миллионнан аса просмотр және де 264 мың подписчик. Келесі ютуберге кеттік. Достар, бізде үшінші орында алатын ютубер Нұрчан. Ол қазір ода 157 миллионнан аса просмотр және 567 мың подписчик. Достар, біз екінші орын алатын ол Алик KZ. Оның каналында қазір 131 миллионнан аса просмотр және 881 мың подписчик. Келесі ютуберге кеттік. Достар, бізде бірінші орында алатын ол Пазл. Бізде ол Пазл. Ода 140 миллионнан аса просмотр және 1 миллионнан аса подписчик. Достар, біз видеомызды аяқтаймыз және де лайк басып, комментарий жазып кетеміз. Пока-пока, чао!